Қара құрдымға екеміз саяхат жасап көрейік. Егер мен қара құрдымға құласам не болады? Мүмкін өлетін шығармын. Мүмкін жоқ. Қара құрдым негізінде жай ғана қап-қара шұңқыр емес. Тіпті түсі де қара емес. Қара құрдым теориялық тұрғыда ғарыш кеңістігіндегі сұмдық тартылыс күшіне ие аймақ. Сөйте тұра ол көзге көрінбейді. Бірақ бәрі оны қара құрдым деп атайды. Негізінде оны ғарыш кеңістігінде жүріп, айналасындағының барлығын оқиға көкжиегіне жұтатын шаң сорғышпен салыстыра аламыз. Оқиға көкжиегі деп, ғарыш кеңістігі аяқталып, қара құрдым басталатын шекараны айтамыз. Тіпті қазіргі таңдағы белгілі ғаламдағы ең жылдам бөлшек жарық фотоны да қара құрдымның тартылыс күшінен шыға алмайды. Жарықтың өзі шыға алмаған жерден мен қарапайым адам қалай шығамын? Егер мен қандай да бір таңғажайып амалмен қара құрдымның аймағына тап болсам, осылай болар еді. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Шакамуроның арнасына қош келдің. Егер сізге ғарыш жайлы ақпараттар қызықты болса, лүпіл басып, пікір қалдырыңыз. Ал арнаға алғаш тап болған болсаңыз, жазылып қоюды ұмыт қалдырмаңыз. Сонда сіз осы тектес қызықты ақпараттарды болашақта жіберіп алмайтын боласыз. Қолдау көрсетіп, менімен бірге келе жатқан көрермендерме алғыс айтамын. Қара құрдымға аяғым астыға салбырып құлау барысында басым оқиға көкжиегіне қарай аяғыма қарағанда жайырақ тартылар еді. Бұл дегеніміз жақсы жағдай емес. Бір сәтте тартылыс күшінің мықты болғаны соншалық басым денемнен жұлынып кетеді. Тек қана басым емес, 12 мүшем де шашылады. Әрі қарай мені сингулярлық күтіп тұр. Ол қара құрдымның бір бөлшегі ретінде ортасында орналасқан. Оқиға көкжиегінен өтіп, мен сингулярлықтың әсеріне тап боламын. Ол жерде еш түсіндірмеге келмейтін заттар мен оқиғалар болып жатыр. Былайша айтқанда, бұл аймақта Эйнштейннің теориясы жүрмейді. Физикалық заң, ереже, бізге үйреншікті кеңістік пен уақыт жайына қалады. Бұл мүлдем бөлек әлем, біздің әлемге ұқсамайды. Белгілі бір заңдар мен ұғымдар бойынша өмір сүретін ғалам бар, және сингулярлық бар. Ол кез келген заңды елемей, өз алдына өмір сүреді. Біз ол жайлы өте аз білеміз. Міне осы сингулярлыққа жақындаған сайын, менен қалған қалдық барынша созылып, соңында мүлдем жоқ болып кетеді. Ал бұл сәттегі ең қызығы, менімен бірге саяхатқа шыққан сіз, қара құрдымға құламасаңыз да, мен оқиға көкжиегіне жетпей жатып, тірі болмайсыз. Сізге менің денем өте ұзақ уақыт бойы ұшып бара жатқан болып көрінеді. Ал мен үшін бұл оқиға көзді ашып жұмғанша болады. Бұл жағдайға видеоның соңына қарай оралсақ. Әрине, бұның бәрі соңы емес. Осы жағдайлардың барлығы тек қарапайым қара құрдыммен ғана орын алады. Қарапайым қара құрдымды тағы Шварцшилдовский деп те атайды. Бұл математикалық формуламен осы нысанды алғаш рет сипаттаған ғалымның есімі. Ғалымда тағы ерекше басқа да құрдымдар бар. Мысалға, Рейснер Нордстремнің электрлі қара құрдымы және кере құрдымы. Ол өзінің айналатын ерекшелігімен танымал. Егер де мен осы екі құрдымның біреуіне құласам, жоғарыдағы айтылған сценарийді толығымен өзгертуге тура келеді. Мысалға, зарядталған қара құрдымның ортасындағы сингулярлық өзіне тартпайды. Керісінше, өзінен кері итереді. Басында бәрі қарапайым болып көрінеді. Менің денем оқиға көкжиегіне сұмдық күшпен тартылады. Әр сәт сайын жылдамдық көбейіп, дене сағыздай созылады. Оқиға көкжиегінен өткеннен кейін мен тағы бір оқиға көкжиегіне тап боламын. Оған жақындаған сайын менің жылдамдығым көбейе береді. Бірақ осы екінші шекарадан өткеннен кейін сингулярлық мені жұтудың орнына бірден өзінен кері итере бастайды. Соңында мен басқа ғаламдағы ақ құрдымнан бірақ шығамын. Иә, егер қара құрдым болса, ақ құрдым да болуы мүмкін. Ақ құрдым мен қара құрдым бір-біріне қарама-қайшы. Ақ құрдым шаң сорғыштай жұтпайды, керісінше өзінен шашады. Былайша айтқанда, сіз өз ғаламыңызда қара құрдымға кіріп, басқа ғаламдағы ақ құрдымнан шығасыз. Бірақ келген жолыңызбен кері қайта алмайсыз. Кері қайтудың сізге керегі де болмайды. Кез келген қара құрдымға кірген соң сіз бөлшектеніп-бөлшектеніп атомға айналып кетесіз. Осы ақпараттарды назар қалсақ, ғаламда телепорт бар деуге болады. Біздің ғаламда ерекше ақ құрдым бар делік, ол қандай да бір үшінші ғаламға енетін есік болып табылады. Яғни ол құрдым біздің ғалам үшін қара болады, ал келесі ғалам үшін ақ құрдым болады. Осы бір түсініксіз дүниені қарапайым тілмен көртышқан іні деп те атайды. Себебі осы ерекше қара құрдымдардың ерекше қасиеттерінің арқасында заттар бір шұңқырға кіріп, белгісіз басқа ғаламнан шығып жатады. Ендеше біз теория бойынша қарапайым қара құрдым және ерекше басқа ғаламнан бірақ шығаратын қасиетке ие құрдымдар бар екенін түсіндік.
ол құрдымдардың атауы қара, ақ құрдым екен. Бұл теорияларды түсіндік, енді практика түрінде қалай болады? Еш қалай. Себебі ешкім ешқашан қара құрдымды өз көзімен көрмеген. Мысалға, теориялық тұрғыда біздің галактиканың ортасында орналасқан алып қара құрдымды суретке түсіру үшін бізге өте үлкен көлемдегі телескоп қажет. Ол телескоптың линзасының көлемі біздің планетамызбен тең болады. Осындай көлемдегі затты біз ешқашан құрастыра алмайтын шығармыз. Сондықтан ғалымдар қара құрдымды суретке түсіретін басқа амал тәсіл ойлап табу үшін бастарын қатырып шаштарын ағартуда. Ал сіз ғаламторда көріп жүрген қара құрдымдардың суреттері негізінде жай ғана графикалық шығарылымдар болып табылады. Яғни бұл бір адамның шамалап ойлап тапқан көрінісі, және оның шындықпен ешқандай жанасатын түсі болмауы мүмкін. Қара құрдымның суреттері болмағанына қарамастан, ғалымдар оның бар екеніне күннен күнге сенімді болып келеді. Біздің галактикада 50 шақты нысан бар. Ол нысандардың қасиетін біз қара құрдымнан бөлек түсінікпен түсіндіре алмаймыз. Олардың іс-әрекеттері сипатталған қара құрдыммен бірдей. Осы қара құрдымның басты рөліне біздің галактикамыздың нақ ортасында орналасқан нысанды алсақ болады. Оның массасы біздің күніміздің массасынан шамамен 4 миллион есе артық. Ал оның оқиға көкжиегі шамамен 1 миллион шақырымға жетеді. Тағы бір қара құрдымның рөліне массивті квазардың ортасындағы M87 нысаны лайық. Оның массасы біздің күніміздің массасынан 4 миллиард есеге артық. Ал оның оқиға көкжиегі 1 миллиард шақырымға созылған. Ал квазар дегеніміз не екенін мен келесі бір бөлімдерде толыққанды түсіндіруге тырысатын боламын. Енді қара құрдымды сипаттап, ерекшеліктерін айта кетейін. Қара құрдым өте ауыр, бірақ көлемі салмағына сай емес кішкентай. Мысалға, салмағы жердің салмағымен тең қара құрдымның көлемі бар болғаны 9 мм болады. Ал салмағы күннен 4 миллион есеге көп қара құрдым күн мен Меркурийдің арасына сыйып кетеді. Байқағандарыңыздай, қара құрдымға түскен кез келген зат одан шығып құтыла алмайды. Мейлі ол планета, газ, жарық, жұлдыз, тіпті супермен болсын. Қара құрдым жұтып жатқан кезде одан қашып шығу үшін жарық жылдамдығынан да жоғары жылдамдыққа жету қажет. Ал ғалымдардың ойынша ондай жылдамдық мүмкін емес. Сондықтан қара құрдымның жанынан ұшып бара жатқан кезде сақтық шараларын сақтаныңыз. Қара құрдым тым көп энергия жұтқаннан кейін өзінен лазер секілді сәуле шығара алады. Ол сәуленің ұзындығы 5000 жарық жылы қашықтыққа жетеді, және жылдамдығы жарық жылдамдығына жақын. Сондықтан оның алдынан шығып жүрмеңіз. Себебі бұл сәуле жолында жолыққан кез келген затты, тіпті планетаны да жойып жібере алады. Эйнштейннің теориясы бойынша уақыт пен кеңістік бір-бірімен тығыз байланысты. Кеңістіктегі кез келген өзгеріс сол өзгеріс туындаған аймақтағы уақытқа септігін тигізеді. Кез келген нысанның гравитациясы бар, яғни ол өзінің айналасындағы кеңістік пен уақытты майыстырады. Бірақ қара құрдымның уақыт пен кеңістікке тигізетін ықпалы таңғаларлық. Мысалға, супер мықты сағатты алайық. Ол қара құрдымға құласа да аман қалады делік, және ол сағатты алыстан тұрып бақыласақ. Сағат оқиға көкжиегіне жақындаған сайын уақыттың өтуі азаяды. Ал барынша қара құрдымның шекарасына жақындағанда уақыт мүлдем тоқтайды. Ал егер сіз сағаттың жанында тұрсаңыз, ол мүлдем өзгермей сол баяғы қалпында жүріп тұрады. Бірақ біз қара құрдымның сыртында миллиардтаған жыл өтіп жатқанын байқаймыз. Енді біз жоғарыда айтылған оқиғаны есімізге түсірейік. Мен қара құрдымға құлап бара жатқан кезде, сіз үшін ол оқиға өте баяу жүріп жатқан секілді көрінеді. Ал мен үшін ол өз қалпында, бірақ сіздің әлеміңіз мен үшін өте жылдам өткен секілді болып көрінеді. Яғни мен қара құрдымның ортасына жетемін дегенше, сіздің әлемде миллиардтаған жыл өтеді. Сондықтан сіз қара құрдым мені жұтқанын көргенше қартайып өліп қаласыз. Бұның бәрі сізге өте қиын және миы ашырлық түсініксіз болып көрінуі мүмкін. Бірақ бұл өте қызық. Енді осының бәрін есепке алатын болсақ, қара құрдымның ішінде уақыт тым жай өтеді деген сөз. Енді видеоның тоқетеріне келсек, байқағандарыңыздай қара құрдым деген тек теориялық тұрғыда бар. Бірақ әлемдегі көптеген ғалымдар оның бар екенін дәлелдеуге тырысуда. Ал ақ құрдым деген мүлдем бөлек дүние, және ол аяз ата секілді аңыз. Бірақ теориялық тұрғыда қарасақ, оларда болуы мүмкін. Соған қарамастан, қара құрдымға қарағанда ақ құрдым жайлы мүлдем дәлел жоқ. Осымен құрметті көрермен, біздің бейне жазбамыз соңына жетті. Сіздерге түсінікті әрі қызықты болды деген ойдамын. Егер видео ұнаған болса, лүпіл басып пікір қалдырыңыз. Ал егер арнаға жазылмаған болсаңыз, астыдағы қызыл подписация батырмасын басып, сұрға айналдырыңыз. Сіздермен бірге болған сол баяғы Шакамуру. Келесі қызықты бейне жазбада жолыққанша, қош сау болыңыздар.